бойы кішкентай ол. Но самолетті не көрінбей қалады. Сонан кейін аңғай кідап, қолтың асында кідап ұстап жүреді екен. Бәрі ой, бой, мынау оқымасты кісі екен ғой дейді. А ол оқымасты кітаптарды астына салады екен. Биік болу үшін. Соколь, СССР деп алтынмен жазылған 17 адамның алғашқысы болды. Ең бірінші қазақ баласы. Осы үлкен соғыстағы ерлік үшін. Оқысты көрсеңіз қазір. Но елудегі азаматтар қасына ере алмайды. Талғат Бегелдиновтың «Илы атакует» кітабынан. Шақыру бойынша келгенімді айтпаққа оқтала бергенім солақ болатын. Тебе что, паренек? Ту сыртымда тағы біреу тұр екен деп жалт бұрылдым. Мы тебя спрашиваем. Инструктор общественный Бегелдинов явился по вашему вызову. Инструктор, говоришь? Айда, хлопчик. Молодец. Ладно, иди. У нас времени для шуток нет. Дяденька. Не істерімді білмей абдырап қалдым. Суранов әскерилерге бірдеңе деп жатыр. Мало ж больно. Ноги до педали не достанут. Достают же. Сколько скота раньше имел твой отец? Что за молк? Наверное, байский сын? Могу справку показать. Могу доказать. Могу принести. Неси. Посмотрим на твою справку. Ақмола өңірінде Ғалибай есімді алпауыт бай өткен. Ағайынды Жүсіпбек пен Жақыпбек Ғалибайдың малшылары. Елде азамат соғысы басталғанда, Ғалибай ағайынды жігіттерге малын Пішпекке жеткізіп беруді. Өзі сол жақта күтіп алатынын айтады. Бұл 1922 жылдың күзге салым кезі. Талғат Бегелдинов осы сапар үстінде Майбалық елді мекенінде Жақыпбектің отбасында дүниеге келіпті. Айлап жүрген екі жігіт қырғыз жеріне жетеді. Ескі таныстар Ғалибайдың бас сауғалап Қытай асқанын жеткізеді. Екеуі қаладағы Түркістан әскери округының бас қолбасшысы Михаил Фрунзеге жолығып, айдап келген малдарын кеңес үкіметіне өткізеді. Фрунзенің қолынан «Я командующий округом принял 13 тысяч голов овец, 560 голов коней и крупного рогатого скота от пастухов Якуббека и Тусуббека Бегелдиновых, захваченных ими у бая Ғалибая» деген анықтамалады. Талғат Бегелдиновтың «Илы атакуют» кітабынан. Түні бойы көз ілмедім. Таң ата, кешегі жерге келдім. Мені байдың баласы деп құстаналаған авиатор сарғыш тартқан қағазға таңданыспен қарады. Хорошо, малыш, давай сюда твою документину. Қағазды тез шолып шықты да тамағын кернеп. Что с партизанский сын? Ты зачислен в Саратовскую военную школу пилотов. Это решение было принято еще вчера. Поздравляю. Фрунзе берген бір жапырақ қағаз Талғаттың бағын ашты. Ол кездері бұндай бақыт қазақ баласына тым сирек бұйыратын. Талғат мінген жүйрік пойыз желмен жарысып сол түстікке қарай жүйткіді. Пішпек артта қалды. Алда Саратов әскери ұшқыштар мектебі. Граждане и гражданки Советского Союза, сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков. Жалпы Ұлы Отан соғысындағы, қазіргі мынау екінші дүниежүзілік соғыстағы бүкіл адамзат баласына жасалған
соғыс. Оны баз біреулер қазіргі таңда ол біздің соғыс емес еді дегенде қылады. Ол үшін негізінде өте ауыр қиын жағдайда, әсіресе Қазақстанның оған қосқан үлесі көп. Талғат әуелі Саратовтың арнайы барлаушы ұшқыштар авиамектебінде оқыды. Кейін Чкаловтағы авиациялық ұшқыштар мектептерінде аспан қыраны мамандығының қыр-сырын тәптіштеп меңгерді. Одан соң Ил-2 шабуылдаушы ұшағында ұшуға машықтанды. Осының бәріне ұзын ырғасы 2,5 жыл шамасында уақыт кетті. Тек содан кейін ғана 1942 жылдың 1990 айында Талғат Бегелдинов кейіннен 144-ші гвардиялық деп аталған алғы шептегі 800-ші шабуылдаушы авиаполкке келіп қосылды. Осы авиаполк құрамында соғыстың соңғы күндеріне дейін бүкіл от жалынды бастан өткерді. Менің қатарымдағы азаматтар, менің буыным, біз соғыстан кейінгі екінші буын шығармыз. Өйткені соғыс басталған жылы біз мектепке бардық. Мектепті әліппеден әдеп оқығаннан бастап, отан соғысына қатысқан, ерлік жасаған аға апаларымыз туралы мұғалімдеріміз айтып естіріп тұратын еді. Сол 42 жылдың аяғы 43 жылы мен 3-ші класс оқып жүрім. Әжептәуір өзім оқимын. Талғат Бегелдинов деген ағамыздың ерлігін естідік. Подходя к линии фронта, значит, мы слышим с земли о том, что штурмовики, будьте внимательны, над целью до 60 истребителей. Посмотрел справа у меня, понимаете, мистер Шмидт, место 9-й, значит, атаковал меня и поворачивает. Я его первый раз видел-то, этот самолет, мистер Шмидт, поворачивается и уходит. Ну, я уже наблюдаю за ним. Он ко мне сзади опять заходит. Ну, я думаю, что, ну, и встали в вираж. Вираж так стали, крутились, понимаете, и так стали, что этот мистер Шмидт, это я. Ну, на все гашетки, прямо в прицеле. Смотрю, понимаешь, попадаю, пули трассирующие, попадаю. Смотрю, дымил, и сел. Прилетел в аэродром. Командир полка спрашивает меня, вы устали, товарищ Бегелдинов? Я говорю, да никак нет. А если честно говоря, впервые я в таком переполох, конечно. Но вообще-то, конечно, ноги немножко дрожали вообще-то. На следующий день утром, значит, вызывает меня командир дивизии. А командир дивизии тогда был, значит, тогда был полковник, герой Советского Союза, товарищ Каманин. Талғат Бегелдиновтың «Илы атакуют» кітабынан. Кірдім. Каманин отыр екен. Проходите, садитесь. Ну, рассказывайте о вчерашнем бое. Ұшақтың жерден көтерілген сәтінен бастап, бәрін ретмен түсіндіре бастадым. Хорошо, мне это все известно. Вы расскажите о бое с истребителем. Кстати, почему не доложили командиру полка? Садитесь. Ваш бой с истребителем видели артиллеристы. Они захватили пилота. Мне звонили из артполка. Менде үн жоқ. Он меня спрашивает, вы вчера на каком самолете летали? Я говорю, на 13-м. Вы сбили истребителя. Да, говорю, вроде бы немецкий истребитель, я сам видел. Ну, немецкий, но вы же скажите, как сбили. Ну, я им говорю, что на виражах, стал на виражах, понимаете, попался под мой прицел. Я его, значит, сбил. Вы знаете, Гарташ Бегельдинов, вы сделали колоссальное дело. До сих пор штурмовик не дрался с истребителем противника. И вы открыли, по сути дела, новую тактику вроде бы. Потому что штурмовики дерутся и должны драться с истребителем, когда встречают. И вот факт, вы сбили, понимаете, даже, значит, истребителя. Вы знаете, говорит, кого сбили? Я говорю, не знаю. Да вы, говорит, сбили аса, который имел сбитых самолетов 108. Ну, там он во Франции, там в других местах, понимаете, ну, 108 самолетов сбили, оказывается. Вот за то, что вы открыли новую тактику, за то, что сбили вот этого аса, вас награждаю орденом Отечественной войны второй степени. Это был мой первый орден, который я получал в 43-м году. Курск түбіндегі шайқаста 19 жасында бұл батыр атағын алып отыр, 21 жасында бұл батыр атағын алып отыр. Әне азиат болғандықтан бұл 3-ші, 4-ші батырлықты берілмей отыр. Бірақ екеуінің өзі даңқы жер жарып отыр. Себеп, бұны ведущий қылып қояды. Сонда
12 мына жағында, оң қанатында, сол қанатында 12, 24 истребительге бүкіл бұйрық болсын. Бұл қалай ұшады, қалай бұйрық көреді, солай деп. Сонда көптеген жетістіктерге жетеді кеңес әскері. Жетіп, бұдан үлгі алып отырады. Көптеген атақты орыстың ұшқыштары бұны бағынғысы келмейді. Біз жап-жас балаға қалай бағынамыз? Жоқ, осын айтқан қыласын. Шынында да осын айтқаннан кейін ешқандай шығынсыз Курск майданында немістің асқан жауынгерлерін, көптеген эшелон танкілерін, көптеген машиналарын, көптеген қоймаларын күлін көк көшіреді. Жуырда бір газеттерде жазды, бұл қалай ағамыз тек қана жет самолетті өртеп құртқан екен, соның өзіне екі мәртебелік батыр атағын беріліпті. Бұл қалай деген сөздерді қойыпты кейбірлер. Бұл адамдар әуе соғыстың жағдайын білмейтін адамдар. Қойып отырау деймін. Бір жағынан, екінші жағынан мүмкін қазір шымшитын адамдар көп қой, солардың біреуі өздерінше білгіш құсап айтып отырған шығар. Ағамыз біздің истребитель болған жоқ. Ағамыз штурмовик, бомбардировщик. Когда мы говорим о лётчике штурмане, это постоянно находящиеся под огнем противника. Они летают на малых, предельных малых высотах с задачей поддержка сухопутных войск. Қаһарлы соғыс жылдарында Сталин 80 жауынгерлік ұшуды табысты орындаған ұшқышқа батыр атағы берілетіні туралы жарлық шығарған. Ал Талғат 305 мәрте жауынгерлік тапсырмамен ұшып шықты. 305 рет жау ордасына ойран салып, 305 рет өліммен беттесіп, арпалысып айқасқан. Ағамыздың ерлігі ана кітапта да бар, газетінде де бар. Дивизияның, фашистердің дивизиясында соғыс уақытында 12-15 мыңға дейін әскерлер болды. Танкілері болды, техникасы болды. Дивизияны құртқан адам, мысалы, өзді айтады, адамды өлтіру деген бұл адамға қиын зат қой. Ал бірақ соғыс болғаннан кейін, жау болғаннан кейін, еліңді қорғағаннан кейін, кейін жаңағы әлген неден заданиясынан кейіп, келіп, пленкасын қарап отырса, өзімнің денем түршікті дейді соны. Талғат ұшқыш штурмовик қана емес, арнаулы мақсаттағы барлау эскадрильясына жетекшілік еткен. Барлау кезіндегі Талғаттың көзсіз ерлігіне Бауыржан Момышұлы таң қалған. Талғаттың тапа-тал түсте сансыз ұшақ пен мың-мыңдаған зенит қондырғысы қорғап тұрған Берлиннің үстінен қорықпай ұшып өтіп картаға түсіріп алғанына риза болған. Бұл ерлікті әп жыландар ордасының үстімен жалаң аяғы өте жығуға теңеген. Однажды, значит, приходит командир корпуса к нам на КП. И, значит, вызывает меня. Ну, говорит, Аш Бегельдинов, покажите карту вашу. Я показал карту. Эй, говорит, карта у вас не хватит. Я думаю, куда же посылает-то? Карты не хватит. Ну, как начальник штаба, подлечь ему, значит, еще район Берлина. Ну, думает, среди белого дня Берлин. Значит, сам думаю, значит, стою. Говорит, да-да, Аш Бегельдинов, сейчас полетите на разведку, значит, прямо в Берлин. Әдетте ырымшыл ұшқыштар 13-ші нөмірлі ұшаққа отырмайды. Талғат 13-ші нөмірлі ұшақпен ерліктің талай үлгісін көрсетті. 13-ші нөмірлі ұшақпен қатал ұрыстардың от жалынында шынықты. Шайқастағы шеберлігі шар болаттай шыңдалды. Шабуыл соққысының нағыз сойқан көкперісіне айналды. Сондай аспан шайқастарының бірінде ұшағына оқ тиген Талғат жау тылына қонуға мәжбүр болды. Талғат Бегелдиновтың «Илы атакует» кітабынан. Селдір орман. Айнала тып-тыныш. Қазіргі жағдайда ой елегінен өткізу үшін жата қалып ойланғың келеді.
жан жақты шолып шықтық. Я, бұл жақ Қазақстанға ұқсамайды. Туған елім, балаң едім, өзіңе осынау әнеді. Тоғызыншы мамырда, дәл жеңіс күні, соғыстың соңғы нүктесін қою құрметі Талғаттың пешенесіне жазылды. Сол күні ертемен Талғат эскадрилясымен Праганың күнге жетінен жер бауырлап ұшуға тапсырмалы. Қаланың оңтүстік жағына орнығып, өліспей-беріспеуге бел буған СС дивизиясы, аспаннан қара бұлттай төнген, қара ажал атанған Талғат эскадрилясын көргенде, жүйкелері шыдамай, қолдарын көтеріп берілді. Осылай, соғыстың соңғы нүктесін қойып, Дрезден түбіндегі тұрақтарына жеңіс жалауын желбіретіп қайтты. Этот самый вот этот интересный, понимаете, красивый. Вершина торжества. Вершина торжества, когда солдаты вынесли, понимаете, вот эти вот ихние, да, фашистские, понимаете, стандарты и прямо так этим выбрасывали, понимаете, вроде бы мы топтали их, понимаете, вот такое ощущение было, понимаете, такое прекрасное. Ну, конечно, тут радость, понимаете. Гордость. Гордость. Бірде қазақ мемлекетінің қайраткері Жұмабай Шаяхметов Мәскеудің темір жол вокзалында кеудесі орден медальға толы жігітті қаумалап тұрған топты көреді. Барып сәлем береді. Талғаттың қазақ екенін білісімен Қазақстанға телефонограмма жөнелді. Пойыз Луговойдағы жол айырығынан Фрунзеге бұрылмай, Қазақстанның астанасы Алматыдан бірақ шығады. Сол жолы Талғат Алматыда бір жола қалды. Соғыстан соң Талғат Мәскеудің жоғары әскери әуе академиясын бітірді. Украина авиациялық сынақ полкінде қызметін жалғастырды. Мен летчик испытатель болғым келді, сынақшы ұшқыш болдым. Азиат болған соң мені ол жерге алғысы келмеді. Енді кімден көмек сұрайын? Ешкімден көмек сұрауға енді ол жақта ешкім бәрі ойбай ойбай бар дейді. Мен бүкіл емтиханды бәрін тапсырдым. Бәрі де жақсы, бірақ жібермейді мені. Содан кейін бізде командующий армия Кабишев деген болды. Балисанович. Біреулер маған айтты, Талғат Бегединовпен бірге шыққан олар. Сен барып Талғаттан қағаз алып кел, или оқысы звандасын. Дәкеңден звондаса Талғат Акубегович, сені өткізеді. Содан кейін барып үйде күтіп отырдым. Есік алдына бір кезде келді. Мен оқысын қарсы алдым, амандасып. Содан кейін, сен кімсің? Осындай осындай мен. Неменен келдің? Әңгімелесетін жағдай бар еді. Алла айтты әңгімеңді. Мен айттым, мен осындай осындай шықыш болдым. Сынақшы ұшқыштың мектебіне барайын деп едім. Бірақ мені ешкім алмай жатыр, жібермей жатыр. Жіберетін бір кісі бар, командующий армия, Кабишев деген, ол сіз бірге ұшыпсыздар. Қазір біздің командиріміз, сол кісі енді жіберсе, мені босатар еді. Мен айтты, балам. Мен сені білмеймін. Бірақ сен ұшқыш болған саған сеніп отырмын. Өмірі бұндай жағдайда біреуге қағаз беріп, біреуге звондап, жұмысын көтергенде мен істемеп едім деді. Саған да істемеймін. Сен жақсы болсаң, жақсы ұшқыш болсаң, сені сөзі көтеріп жүрсе бәрі,
Онда сен сені жібереді. Бір жерде бірдемің бар ғой, жібермей жүргенінде. Мен айтым, жоқ, менімше жоқ. Бірақ балам, олай болатын болса, жатқан тастың астына су бармайды. Қимылда. Сол соқсының ақылына тұрдым, барып қимылдадым. Украинадағы МиГ апатынан қатты зақымданған Талғат, Қазақстанның азаматтық авиациясына басшылық қызметке ауысты. Ол кезде Алматыдан Мәскеуге ұшатын Ил-12 қос моторлы ұшағы діттеген жеріне бір жарым күнде жетеді. Мәскеуге асыққан үкімет басшылары Ташкент арқылы ұшатын. Іске кіріскен Талғат бар беделін салып Мәскеудегі Аэрофлот жобалау институтына күні бүгінгі Алматы әуежайының жобасын сыздыртады. Құны 8 миллион тұратын үлкен жобаны бір тыйынсыз сызып береді. 88 жылы мен запасқа шықтым. Мына СМУ-15 деген жерде әскери оқу болды. Сол мектепке барып, мектептің директоры болып істедім. Барсам, мектептің тәртіптерін ашар, қарасам, общежитиесінің бәрі бітіп тұр, ремонт жоқ. Сосын ойладым мен, кімнен көмек сұрайын? Сосын бір күні Талғат ағама звондадым. Аға, мына балдардың алдында келіп, өзіңіздің ерлігіңіз, өміріңіз туралы айтып кетсеңіз. Талғаттың өзін көріп, формасымен келді. Жай сөйлеп, орысша, қазақша, кей жерінде хатты, кей жерінде күлімсіреп, енді балдарды іштартқызып алды. Содан кейін балдардың беті менімше қазақшылыққа берімен қарады. Тәртіп мәселесі дұрысталды. Оқу мәселесі көтерілді. Ал негізгі мыңдавар айтатын Ахметім ағамның қазы көзі тірі, маған сол общежитиелерін ремонттауға көмектесті. Мен іштеңе деген жоқпын, өзі көрді, жүріп. Ай, мынау қалай? Ремонт жоқ. Сен сұрадың ба көмек? Сұрадым. Жақсы. Қандай керек саған? Мен айттым, осы қиын болып жатыр, мына пол тапсталған, шіріген. Осы туралы ағаштауы қиын болып жүр. Сонда ағамыздың көзі айтты. Анда былай қылайық. Бүгін емес, ертең емес, мен саған звондаймын. Мен өзім машинаменен сені мына кегінге апарамын. Батырдың уәдесі ғой. Екі күннен кейін ағам өз машинасын отырғызып, Нивасы осы уақытқа дейін бар. Сол Нивасымен кегінге барып, ол уақытта секретар райком, председатель полком, 2-3 күн қонағасын беріп, енді ағамыз барғаннан кейін көп бар жүрген адамбыз ғой. Ол негізінде айтады, жоқ, мен сендерге қонақ болып келген жоқ, мынау жетім балдарға көмектесейін деп. Соның начальник школын ертіп келдім. Не керек, бір 10 күннің ішінде менің екі общежитиема өздерінің машиналарымен тақтай әкеліп тастады. Мен Алматыға қайтып келгенде, бұл кісіні іздеп мен бардым. Бұл кісіге алдына өттім, осында, осында, осында. Мен айттым, аға, осындай кезде сіз маған осындай сөздер ақыл айтып едіңіз, қашан? Осы бір жағынан ұялғандай сияқты болды, көмектеспегеніне. Мен айттым, жоқ, сіз көмектестіңіз. Сіздің ақыл сөзіңіз менің жүрегімде әлі бүгінгі кейін жүр. Сонымен сол сөздерге тоқтап, мені бүгінгі кейін жүр, мені иә, тәуба, бірінші қазаққа танысқан қарышкерде болдым. Ол да сіздің ақылыңыз. Соның ішінде сіздің сөздеріңіздің үлесі бар, ақылыңыздың үлесі бар. Мен оны өмір бақи ұмытпа бедім, ұмытпайым дейінді. Талғат азаматтық авиация саласында жүріп, 1968 жылы Мәскеудегі инженерлік құрылыс институтын сырттай бітірді. Бұл жылдары Бегелдинов Қазақстанның мемлекеттік құрылыс саласында басшылық қызмет атқарды. Алматыда Абай даңғылымен жол тартқан жолаушыға мен мұндалап тұратын цирктің ерекше гүмбезін салдырды.
Үкімет тапсырмасымен Лисаков кен байыту комбинатының құрылысына кірісті. Одан соң Жамбыл суперфосфат комбинатын, Алматыдағы Республика сарайын, республикалық кітапхана ғимаратын тұрғызды. Тәкеңдей адамдар кім болса да бейгіне жетеді. Қай саласы да салада болса да. Ол кісі строитель болды ма? Строительдің төрінде отырады. Неге десең, істеген ісі оймен істейді. Және бұл кісінің батырлығы, батыр дейміз, батырлық неде жатыр? Мынау жүректе. Істегенде қорықпай істеу керек. Жаныңды беріп істеу керек. Ажалдан қорықпай, ойбай бірде қолама, ойбай анау бірде қолама. Жоқ. Болса болсын. Оқсы ондайды ойламайды. Сонымен дәкеңдей азаматтар аз. Талғаттың тағдыры текті қыранның тағдыры. Қыран бүркіт қашан дәмерт, мекені қияда. Аңсары күн астындағы шексіз, шетсіз кеңістік. Самғауы зеңгір көктің төрінде, шырқау бейікті көксемейтін күні жоқ. Тұғыры мәңгілік мұзарттар. Жеті қат көкте жаумен қисапсыз жығыласқанда, жүрегі әсте шайлығып көрмеген Талғат Бегелдинов есімі елге үлгі. Ауаның тәртібі ерекше тәртіп. Ол жерде сен кім болсаң да, байдың ұлысың ба, ең қалған кедейсің ба, бірақ мен ұштың ауаға. Сен генералсың ба, бәсе, сержантсың ба, оған қарамайды. Ауан бен наушақтар мұқтыларды ғана қолдайды, мұқтыларды қабылдайды, мұқтылармен содан кейін мақтан тұтады. Талғат Бегелдиновке қарап, талай буын бой түзеді. Бүкіл ұшқыштардың атасы атанды. Талғат есімі ырымдап талай өренге қойылды. Ахоу!